жең ұшынан жалғасқан жемқорлық бойынша қазақстанның да көрсеткіштері мәземес. емес transparency international халықаралық ұйымы жариялаған жемқорлықты қабылдау индексі бойынша еліміз 180 елдің ішінде 124 ші орындатыр бұл алдыңғы жылғы көрсеткіштермен салыстырғанда екі орын төмен яғни жемқорлықпен күресте елімізде үлгерлеу болмағанын көрсетеді сарапшылар сондай ақ жемқорлық бунаған елдерде азаматтық институттардың әлсіз болатынын саяси еркіндік шектелетінін айтқан